Кентау қаласында медицина қызметкерлерінің күніне арналған салтанатты шара өтті. Қала әкімі Рашид Аюпов денсаулық сақтау саласының мамандарын кәсіби мерекелермен құттықтап, олардың жоғары жетістіктерін атап өтіп, ерен еңбектеріне алғыс білдірді. Адам өмірін ұзартуға септігін тигізіп, түрлі аурудан арашалаушы дәрігер мамандығын халқымыз ежелден қастерлеп құрметтеген. Бүгінгі таңда қазақстандықтардың денсаулығын жақсарту еліміздің мемлекеттік саясатының басым бағыттарының бірі. Елімізде денсаулық саласын дамыту тұрғындарға заман талабына сай, қол жетімді және сапалы медициналық қызмет көрсету жолында барлық мүмкіндіктер жасалуда. Осы орайда сіздердің де қала тұрғындарының денсаулығын нығайту жолында атқарып жатқан еңбектеріңіз орасан зор, деді. Жалпы адам жанының арашасы бола білген ақ халатты абзал жандарға барша адамзат қауымының айтар алғысы шексіз. Құрметті әріптестер, сіздерді мына келіп жеткен медицина қызметкерлері күнімен шын жүректен құттықтаймын. Барлықтарыңызға, дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Істеп атқан еңбектеріңіз еленіп, бүгін мінекей қала әкімі, мәслихат хатшыларының алғыс хаттарымен және де кеше бүгін осы алғыс хаттарда министрліктен Ажар Гениаттан келген алғыс хаттар құрмет грамоталарымен марапатталып жатсыздар. Барлықтарыңызға құтты бола берсін. Тағы да айта кететін жағдай, осы біздің қаламыздың дәрігерлері облыс бойынша Оразбақов Жәңгірхан Бимаханұлы үздік хирург атанып отыр. Құдайбергенова Салтанат Сатыбалдықызы үздік гинеколог атанып отыр. Осының бәрі біздің қаламыздың үлкен абыройы. Барлығымыз осы істеп атқан еңбекте тек қана табыс тілеймін. Ем іздеп келген науқастар жазылып алғыстарын айта берсін. Мереке құтты болсын. Күн түн демей пациенттің амандығы үшін денсаулық майданда аянбай күресіп келе жатқан медицина қызметкерлерінің еңбегі ерен. Салтанатты шара барысында қала басшысы Рашид Абатұлы медицина саласының ең үздік қызметкерлерін марапаттады. Сонымен қатар қалалық аурухана дәрігерлері үздік гинеколог, үздік хирург номинациясымен марапатталды. Атап айтқанда, Түркістан облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының арнайы үздік хирург номинациясына Жәңгірхан Оразбақов ие болса, үздік гинеколог номинациясымен Салтанат Худайбергенова марапатталды. Аталмыш марапат иелерінің Кентау қаласының денсаулық сақтау саласына сіңіріп жатқан еңбектері зор. Бүгінде талайлаған жанның дертіне шипа сыйлап, денсаулығының жақсаруына аянбай тер төгіп келеді. Мерекелік кеш Шәмші Қалдаяқов атындағы мәдениет сарайының өнерпаздары әзірлеген концерттік бағдарламаға ұласты. Маржан Бекжігітқызы, Қыдырәлі Бекжанов, Тұран, Түркістан.